Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар, студияда Динара Кунафина. Қазақстан президенті Қытайдың Синьхуа агенттігіне көлемді сұхбат берді. Қасым-Жомарт Тоқаев қос елдің сенімді серіктестігіне тоқталып, тарихи сабақтастық пен тығыз ынтымақтастыққа берік негіз бар екен жеткізді. Президенттің шақыруымен шілденің 2-4 күндері Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин Қазақстанға мемлекеттік сапармен келеді. Сондай-ақ Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшылары кеңесінің 24-ші отырысына қатысады. Енді бір күннен соң Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті басталады. Елорда қонақтарды күтуге әзір отыр. Елге Евразия континентінің түкпір-түкпірінен делегациялар келеді. Халқалы жиынның тақырыбы көп жақты диалогты нығайту, орнықты бейбітшілік пен дамуға ұмтылу. Мұнда сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық саладағы өзекті мәселелер талқыланады. Бұл ұйым басшылар кеңесінің 24-ші отырысы. Шанхай ынтымақтастық ұйымы 2011 жылдан бері жұмыс істейді. Қазір оған Қазақстан, Үндістан, Иран, Қытай, Ресей, Пәкістан, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғыз Республикасы сынды 9 мемлекет мүше. Ал Ауғанстан, Беларус Республикасы және Монголия бақылаушы мемлекет мәртебесіне ие. Осы алдағы Астанада өтетін саммитте бірнеше маңызды құжаттарға қол қойылады деген сарапшылар тарапынан бір болжамдар бар. Мысалы, ол Астана декларациясының қабылдануы. Ол жерде осы мәдени, гуманитарлық, қауіпсіздік, экономикалық мәселелер, Шанхай ынтымақтастық ұйымын одан әрмен дамыту бағыттары деген белгілі маңызды пункттер қамтылуы әбден мүмкін. Және Шанхай ынтымақтастық ұйымының қатары толығады деген де болжамдар бар. Шанхай ынтымақтастық ұйымы көп мемлекет пен халықаралық диалог алаңдары санасатын бірлестікке айналды. Бұған әр жылы президенттердің кеңесі барысында қабылданған шешімдер септігін тигізген. Астанада Қазақстан төрағалығы кезінде атқарылған істер қорытындыланады. Әсіресе әлеуметтік-экономикалық бағытқа басымдық беріледі. Шанхай ынтымақтастық ұйымының қазіргі қызметі әлемдік геосаяси жағдайдан ұтымды шешім шығаруға бағытталған. Соның ішінде тұрақты инвестициялық байланысты сақтап қалуға ерекше ден қойылып отыр. 2 жыл бұрын ұйымға Өзбекстан жетекшілік етті. Сол кезеңде Алашапанда ғайын саммитті Самарқанда өткізіп, серіктес әрі бақылаушы елдермен құны миллиардтаған доллар келісім жасасты. Ендігі кезек біздің мемлекетте. Астанадағы басқосу экономикалық ынтымақтастықты тереңдетіп, неғұрлым тиімді байланыс орнатуға сеп болмақ. Астанада өтетін саммитте Шанхай ынтымақтастық ұйымының дамуына ерекше әсер ететін маңызды құжаттар қабылданады. Әсіресе әлеуметтік-экономикалық бағыттағы бастамаларға тың серпін беріледі деген ойдамын. Мәдени-гуманитарлық байланысқа да баса мән беріледі. Менің ойымша Қазақстанның ұйымға төрағалығы табысты әрі жемісті болды. Ол ұйымның дамуына айрықша үлес қосты. Ұйымның көптеген халықаралық диалог алаңынан айырмашылығы көп жақты негізде жұмыс істейді. Бұған дейін оның бар міндеті Орталық Азия өңіріндегі мәселелерді шешуге бағытталса, қазір тұтас Еуразиялық кеңістікті қамтуға көшкені. Қарама-қайшылық емес, интеграция ұғымын ілгерілетеді. Қазақстанның сыртқы саяси бағдарына ұқсас, өзбекстандық сарапшылар еліміз тізгін алған уақыттан бергі істердің табысты әрі жемісті жүзеге асқанын айтады. Соның ішінде Шанхай ынтымақтастық ұйымының киелі орындары жобасы бар. Ол мүше мемлекеттердің бірегейлігін тарихи және мәдени мұрасы бай екенін көрсетеді. Шанхай ынтымақтастық ұйымының беделі артып келеді. Қосылғысы келетін елдер саны уақыт санап өсуде. Енді ғана құрылған уақытта, яғни 2001 жылы мүше мемлекеттер саны 6 ғана болса, қазір 26-ға жетті. Болашақта бұдан да артуы мүмкін. Ең бастысы, халықаралық ұйым өзінің басты ұстанымынан таймау керек дер едім. Көрші ел саясаттанушылары Қазақстанның 2024 жылды ұйым шеңберінде экология жылы деп жариялауда маңызды қадам екенін атап өтті. Бұл бағыттағы істерді ілгерілету мақсатында Астанада бірлестікке мүше және бақылаушы мемлекеттер жастарының кездесу өтіп, онда таза келешек құру бастамалары талқыланған. Одан бөлек энергетикалық ынтымақтастықты дамытудың 2030 жылға дейінгі стратегиясы әзірленіп, ұйымдасқан қылмыстық топтарға қарсы күрес барысы пысықталды. Мұның барлығы мемлекеттер арасында экономикалық һәм қауіпсіздікті сақтау бағытындағы жобаларға басымдық берілетінін аңғартады. Ұйымның құрамы кейінгі 23 жыл ішінде 4 есе кеңейді. Бастапқыда 6 елдің басын біріктірген бірлестікте бүгінде 9 мүше, 3 бақылаушы және диалог бойынша 14 серіктес мемлекет бар. Былтыр Қатарға Иран қосылған болатын, ал биыл Астанада өтетін саммитте Беларусьті қабылдау жоспарланып отыр. Еске салайық, 2022 жылы Самарқанд саммитінде бұл мемлекеттің ұйымға мүше болу рәсімін бастау туралы шешімге қол қойылған еді. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Ташкенттен.
Өзгеде жаңалықтар, елде бүгіннен бастап, орман және табиғат қорғау қызметкерлерінің жалақы сөзі. Осыған байланысты алдағы 3 жыл ішінде бюджеттен 8,5 миллиард теңге бөлу қарастырылған. Тиісті қаулыға премьер-министр Олжас Бектенов қол қойды. Осылайша орман өртін сөндіру станциялары мен мекемелерінің табиғат қорғау және орман орналастыру ұйымдарының қызметкерлері лауазымдық жалақыларына 100%-ға дейін үстеме ақы алады. Барлығы 3300-ге жуық қызметкер қамтылады. Орман өртін сөндіруші 1,5 астам қызметкерге қосымша ақы төлеу жергілікті бюджет қаражаты есебінен көзделген. Көкше теңізінің жағасындағы Балқаш қаласының туристік әлеуеті арта түседі. Қазір шаһардағы әуежай жөнделіп жатыр. Мұнда ұшу-қону жолағы мен перрон жаңғыртылады. Осының арқасында әуежайдың қызмет аясы кеңейіп, өлкеге келетін туристер саны да артуға тиіс. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндап береді. Жыл сайын Балқашқа 90 мыңнан астам турист келеді. Демалушыларды титықтататыны жолдың қашықтығы. Осыған байланысты әуе қатынасын жақсартуға күш салынып отыр. Биыл қаланың әуежайына күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Әуежайды қалыпқа келтіру жұмыстары мамыр айында басталды. Жыл соңына дейін негізгі ғимаратта қосымша нысандар ұшу алаңы күрделі жөндеуден өтеді. Жоба құны 3 миллиард теңгеден астам. Задействовано. Жұмысқа 40 техника жұмылдырылған, 80 адам құрылыс басында жүр. Бүгінгі таңда жер дайындау жұмыстары бітті. Қазір ұшу алаңына бетон төсеп жатырмыз. Құрылыс жұмыстары біткен соң әуежайда жаңа бағыттар бойынша әуе рейстер ашылады. Қазір тек аптасына 4 мәрте Алматы, Балқаш, Астана бағыты бойынша ғана ұшақ қатынайды. Соңғы 3 жылда қалаға келетін туристер саны 30%-ға көбейген. Мамандар биылда шамамен 100 мың адам келеді деп болжайды. Жылдың аяғында 18 мың адам пассажир ұшатын болса, келесі жылы осы бүкіл күрделі жұмыс өткізгеннен кейін 60 мың адамға дейін жолаушыларды тасымалдауға тырысамыз. Көп бағыттар ашылады, субсидиумды рейстер қосылады, жаңа субсидия берілетін. Балқаш әуежайының инфрақұрылымын жаңарту қала мен туристік аймақты дамытуға мүмкіндік береді. Бұл әуежай 1967 жылы салынған. Онда жөндеу жұмысы тек 2007 жылы жүргізілген. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпухар, Қарағанды облысы, 24 кезе. Орал қаласының билігі жер асты өткелдерін сенімгерлік басқаруға бергісі келеді. Алайда кәсіпкерлер тарапынан қызығушылық жоқ. Қазір қаладағы 5 өткелдің біреуі ғана жұмыс істейді, қалғаны апаттық жағдайда тұр. Бұл іске кәсіп иелері неге құлықсыз? Мәселе қалай шешіледі? Тілшімізден білейік. Мәншүк Мәметов атындағы көшенің жер асты өткелінен бұрын адам аяғы үзілмейтін, қазір апаттық жағдайда, қараусыз қалған. Мы проходили через подземку, конечно. Кезінде осы өткелмен жиі жүретінбіз, қазіргі жағдайы мәз емес. Іші қоқсыққа толы лас. Қазір бұл жермен ешкім жүрмейді. Попробуйте спуститься. Түсіп көрсеңіздер болады, ішінен шыққан жағымсыз иіс қолқаны қабат. Балалар үшін қауіпті деп ойлаймын. Бұл өткелден адам өткенін көрмеппін. Көбі жолдың ар жағына белгіленбеген жерден жүгіріп өтіп жатады. Бірнеше жыл бұрын әкімдік жерасты өткелдерін сенімгерлік басқаруға берді. Кәсіпкерлердің санды күтіп ұстауы тиіс еді. Алайда апатты жағдайдағы өткелде жұмыс істегісі келетіндер саусақпен санарлық. Подземный переход, который находится по улице Гагарина. Гагарин мен Әбілқайыр хан көшелеріндегі жерасты өткелін екі рет сенімгерлік басқаруға бермек болдық. Ешкім қатыспады. Қазір бұл нысандар жабық тұр. Жерасты өткелдеріне кәсіпкерлер қызықпайды, өйткені олардың жағдайы өте нашар. Көктемгі күзгі уақытта қабырғаларынан су ағып тұрады. Жергілікті әкімдік бұл мәселе шешіледі деп сендірді. Алдағы 2 жылда 5 өткелді қолданысқа беру жоспарланған. Рүстем Қайратұлы, Альбина Құмарғалиева, Болат Жарылғасов, 24 кезет, Орал. Түркістан облысындағы егістік алқаптың небәрі 2%-на бидайдың элиталық сорты егілген. Ауыл шаруашылығы саласын зерттеп жүрген ғалымдар осыған алаңдайды. Бұлай жалғаса берсе, астықтың сапалы тұқымы құрып кетуі мүмкін дейді олар. Жылда сапасыз дән себетін диқандардың өнімінен мардымсыз аймақтағы әріптесімізді тыңдайық. Манаспай Бекбауовтың шаруашылығына тиесілі 1000 гектар жерге бидайдың түрлі тұқымы себілген. Себебі тапқан сұрыпты місе тұтуға мәжбүрміз дейді. Салдарынан өнімділікті болжау мүмкін емес. Айтуынша дақылды молынан беретін элиталық тұқым қол жетімсіз. Біз қазір осы төңіректе кімнің бидайы жақсы бітіпті биыл. Пәленшенің бидайы тоқ жақсы екенін ілгерілеп, содан барып бидай әкелемізді еге береміз. Елитамыз мына еге батыр десін, оны кім болсын сол алады. Мен алдында да бір жыл алдында соған беріп қоямын ақшамды. Өйткені неге, мен 1000 гектар екенше елитадан 300 гектар ексем жетіп атыр ғой маған.
Зерттеумен айналысып жүрген ғалымдар да тұқым шаруашылығының тоқырағанын растап отыр. Қазір облыс аумағында дәнді дақылдардың тұқымын әзірлеп, көкөніс пен жеміс-жидек көшетін шығаратын ондаған шаруашылық бар. Бірақ бидайдың жоғары сұрыпы екеуінде ғана дайындалады. Элиталық тұқымның егіс көлемі сұранысқа жетпейді. 44-48% ғана қамтамасыз етіп отырмыз. Тұқымшылық жүйесі мемлекет тарапынан қаржыландырмайды. Сондықтан біз басқа жобалардың есебінен осы жүйені жүргізіп отырамыз. Биыл өңірде 227 000 гектар жерге бидай егілді, бірақ соның небәрі 5 000-ына элиталық сорт себілген. Сала мамандарының айтуынша, жоғары сұрыпты астық өндірушілер ғана мемлекеттік қолдауды сезін алады. Элиталы бірінші репродукциялы тұқымдарына мемлекеттік қолдау қарастырылған, яғни биылғы жылы бюджеттен 600 миллион теңге қаржы бөлінген. Сонымен қатар пестицидтер мен гербицидтер қолданған үшін сатып алынған дәрілердің 50% мемлекеттен субсидияланады. Елімізде күздік бидайдың гектарынан жиналатын астық 13,5 центнерден аспайды. Сондықтан ғалымдар өнімділікті еселеу үшін егістікке түпнұсқа элиталық сорттар егу керек дейді. Ал оны өндірумен айналысатын шаруашылықтарға қолдау көрсетіліп, ғылымға көңіл бөлу маңызды деген пікірде. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, 24KZ, Түркістан облысы. Батыс қазақстандық тілші-фотограф Рафхат Халелев қолы қалт еткенде өзін көлге қармақсылады. Бірақ ол жайықтың жайынын немесе шағаның шортанын ауламады. Магнитпен су қоймаларының түбін темір терсектен тазалайды, жағада шашылып жатқан күл қоқысты жинайды. Магнитті қармақпен қоршаған ортаға пайдасын тигізіп жүрген журналист әріптесіміз жайлы өңірдегі тілшіміз Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Рафхат Халелов өңірге танымал тілші, фотограф, суреттері, шағын мақалалары облыстық басылымдарда тұрақты жарияланып жүр. Соңғы жылдары ол өзіне жаңа хобби тауыпты. Айтуынша, 10 жыл бұрын суға шомылып жүргенде аяғын қаңылтыр кесіп кеткен көрінеді. Содан кейін магнитті қармаққа тапсырыс беріп, су қоймаларының түбіндегі темір терсекті тазалауға кірісіпті. Шаған, Барбастау, жайық, өзендерін бәрінде тазартып шықтым. Әсіресе мен бірінші кезекте мына балалар суға түсетін жерді тазартам. Аяқтарын жырып кетпесін, кесіп кетпесін деген мақсатта алдымен жаңағыдай көпшілік суға шомылатын жерлер бірінші кезекте соларды тазартып шығам. Осы. Негізі далаға шыққанда жаңағы айналасын өздері демалған орындарын жинап кетсе екен деп бір өтінішім бар халыққа. Соңғы 2 аптада Рафхат суасынан және жағалаудан 850 келдей темір қалдықтарын тапқан. Бірде магнитке мылтықтың ұңғысы ілініпті. Күненің көзі тиын тебендерде кезігеді екен. Жиналған темір терсекті металл сынықтарын қабылдау орындарына жөнелтеді. Бір қызығы, кейде мен бала шағамды отбасымды үйреттім ғой. Нағыз керек деген ойламаған заттар маған емес, жаңа қызыма жолдасыма түседі. Өткенде бір балта керек еді, балта сатып алатын деп тұрдық. Сосын базарға барсақ, балта 5000 теңге тұрады екен. Ақшам қимай алмай кетті. Сөгін суға бардық. Өзен жағасына шағанға жолдасым магнит лақтырып өт, қуатма, мені балтаңды ал деп, мынадай балта алдық. Соңғы кезде Рафхатқа қолқа салушылар көбейген. Автокөлік жолын шеге бұрандадан тазартып берші деушілер де суға түсіп кеткен алтын қауқарды алып бер дейтіндер де аз емес. Өзен көлдің жағасын жалғалған кәсіпкерлер де өз аумағынан Рафхатты көрсе бір қуанып қалады. Өте қуаныштымыз, тазартқан жақсы. Елге қызмет ету керек қой енді. Судың тазалығы енді ол халық үшін ғой бәрі. Ол адам өз ішін ішін алып кетпейді ғой, бәрі халық үшін. Өте қолдаймыз, дұрыс тазартқан. Дегенмен жалғыздың үні жаяудың шаңы шықпас Рафхат секілді бірлі жарым табиғат жанашырының күшімен қоршаған ортаны тазастау мүмкін емес. Демалыс күндерінен кейін өзен көлдің жағасында қоқыс үйіліп қалатыны рас. Табиғатты аялау әркімнің міндеті болуы тиіс дейді мамандар. Жағалау аймақтарында жиналған демалушылардан қалған тұрмыстық қалдықтарды экологиялық еріктілерден және мемлекеттік бюджеттік ұйымдардың қызметкерлерінің жаңағы бірігуінен жасақталған әртүрлі топтар шығып сенбіліктер өткізіп жинақтайды. Бұл бүгінгі күндегі жағдай. Осы жұмысқа тұрғындардың қатысуы негізі баяу, қарқынды емес. Биыл мамырда ғана өңірде таза болақ акциясы аясында 9000 адамның қатысуымен айдындардың айналасынан 1000 тоннадай қоқыс жиналыпты. Бірақ жағалаулардың бір жазда таз кепешін қайта киетін өкінішті. Батыс қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, 24 KZ.
Кішкентайларға өшіккен кім? Алматыда балалар тибетін әткеншектер мен сырғанақтарға әлдегім қасақана смала төгіп кеткен. Өзгеде құрылғылардың жайы осындай. Жаңа ойын алаңына енді ешкім аяқ баса алмай отыр. Өйткені мұнда сырғанап әткенше теппек түгілі. Смала күн ысыса еріп, киімнен де денеден де кетуі қиын. Қаскөйдің мұндай әрекетке неге барғаны түсініксіз. Жағдай Алмалы ауданында болған. Аула тұрғындары қаскөйдің бетперде жамылып келгенін айтады. Қазір полиция оны іздеп жатыр. Аталмыш дерек бойынша Алмалы аудандық полиция басқармасына қарасты полиция бөлімінде тексеру жұмыстары жүргізілуде. Кінәлі азамат міндетті түрде анықталып, жауапкершілікке тартылатын болады. Шетел жаңалықтары. Түркияның Эгей теңізі жағалауында орналасқан Измир қаласында мейрамханада жарылыс болып, 5 адам опат болды. 60-тан астам жарақат алды. Апатқа тұрмыстық газ баллонының жарылуы себеп болған. Оқыс оқиға кесірінен ғимараттың айналасында орналасқан 11 тұрғын үйге зақым келген. Енді мамандар ғимараттардың қандай жағдайда тұрғанын зерттеуі тиіс. Жағдайға байланысты тергеу басталды. Жергілікті арналардың хабарлауынша бір күдікті ұсталған, ол бір күн бұрын осында газ баллонды ауыстырған. Bir saat önce konuyla ilgili size açıklama yapmıştım. Бұзылған ғимараттарда тұрып жатқан азаматтар уақытша арнайы орындарға орналастырылды. Қазір оқиғаға қатысты жан-жақты тексеру жүргізіліп жатыр. Жарылыстың қалай орын алғанын тыңғылықты сараптамадан кейін ғана белгілі болады. Грекияда өрт көбейіп барады. Афинаға жақын аумақта бір күнде 44 от ошағы тіркелді. Жалын үйлерге таяп қалған. Табиғи қорықтың бір бөлігі жанып кетті. Құзырлы мекемелер маңайдағы тұрғындарға аумақтан тезірек кетуді ескертті. Отты сөндіруге 10 өртке қарсы техника және 30 шақты әскери ұшақ жұмылдырылған. Күн ысып, жел көтеріліп тұрғандықтан өртпен күрес оңай болмай тұр. Бұл ел былтырда өрттен көп зиян шеккен еді. Ол кезде 2000 шаршы шақырым аумақ жанып кеткен. 28 адам опат болды. Ал Италияның Сицилия аймағында аптап ыстықтан сақтық шаралары күшейтілді. Тәртіп өңір орталығы Палермо қаласымен бірге тағы 20 елді мекенде енгізілді. Себебі аймақта күн қатты ысып, ауа температурасы 42 градусқа дейін көтерілген. Жергілікті билік қолайсыз ауа райынан байланысты. Тұрғындарға барынша абай болып үйден шықпауға кеңес беріп жатыр. Синоптиктердің айтуынша аймақта күннің күрт ысуына қарақұрлықтан келген антициклон себеп. Швейцарияның оңтүстік батысында толассыз жауған жаңбырдан бірқатар өңірде сел жүріп 4 адам қаза тапты. Тағы бірнеше тұрғын іс-түссіз жоғалып кеткен. Табиғи апатқа байланысты 600 адам шұғыл қауіпсіз жерге көшірілген. Селдетіп құйған жаңбырдан тас және темір жолдарды су шайып, кей бағыт бойынша пойыз жүрісі де тоқтаған. Қазір апат аймағында іздестіру-құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Кейінгі бір аптада Газа секторына теңіз арқылы 5000 тоннадан аса гуманитарлық көмек жеткізілген. Бұл туралы ақш қарулы күштерінің орталық қолбасшылығы хабарлады. Азық-түлікпен бірінші кезектегі қажетті заттарды түсіру мен үйлестіру жұмыстарын Біріккен ұлттар ұйымы қызметкерлері атқарған. Израиль күштерінің шабуылынан Газа секторын қазір жаппай аштық жайлады. Біріккен ұлттар ұйымының дерегі бойынша бүгінде 1 миллионнан астам адам тамақтан тапшылық көріп отыр. Биыл Жапония керісінше әлемдік саяхат орталығына айналып келеді. Күншығыс елінде туризм, электроника мен болат қорыту салаларын басып озып, көлік экспортынан кейінгі екінші орынға шықты. Кейінгі 10 жылда шетелдік туристер саны 5 есе өскен. Билік сұранысын көптігін пайдаланып, бұған дейін тегін болып келген елдегі ең биік атақты Фудзи тауына шығуды ақыл етіп қойды. Бұдан былай шетелдік туристер шамамен 13 доллар, яғни кемінде 6000 теңге төлеуге міндетті. Бірақ оның өзінде келушілер саны күніне 4000 адамнан аспауға тиіс. Фудзи тауының биіктігі 3776 метр. Туристердің шамадан тыс көп болғаны да жаман. Олар айналаны ластай бастайды. Біздің ең басты мақсатымыз туристердің көп пайда табу емес, саяхатшылардың қауіпсіздігін және жергілікті тұрғындардың жайлы өмірін қамтамасыз ету. Сондықтан қажет болса, дер кезінде тиісті шаралар қабылдауға мәжбүр боламыз.
Қытайда Тянлун 3 зымыранын ұшыру сәтсіз аяқталды. Ғарш аппараты айлақтан көтерілген соң бірнеше минуттан кейін түтіндеп жерге құлап түсті. Оқиға кезінде ешкім зардап шеккен жоқ. Апатқа зымыраның ішкі бөлігінен шыққан ақау себеп болуы мүмкін деген болжам бар. Қазір тексеру жалғасып жатыр. Қытайдың Тянлун 3 зымыраны америкалық SpaceX компаниясының Falcon 9 ауыр зымыранына ұқсас ғарш аппараты. Ол жанармай ретінде оттегі мен керосинді пайдаланады. 5,5 миллион бала, небәрі 148 музыка мектебінде оқиды. Оқу ағарту министерлігінің дерегі осындай. Өнертанушылар арнайы оқу орындарында қордаланған мәселе де көп екенін айтады. Кейбір аймақтарда жұмыс істеп тұрған мектептің өзі жөнді жабдықталмаған. Тілшіміз Серік Селеубайұлы тарқатады. Сегіз жастағы Аслан бір жылдан бері домбыра үйреніп жүр. Ұланының ұлттық аспапқа деген қызығушылығы 3 жасынан басталыпты. Бүлдіршінің таудой талабын байқаған анасы ұлын жеке өнер студиясына ертіп келген. Себебі мемлекеттік музыка мектебіне апара алмадық дейді ол. Я начала искать и нашла только две государства. Табанымнан таусылып, іздеп екі мемлекеттік музыка мектебін ғана таптым. Оның өзі алыста. Аптасына бірнеше рет ұлымды апарып алып келуге мүмкіндігім болмады. Астана әкімдігінің мәліметі бойынша елордада небары 3 музыкалық мектеп жұмыс істейді. Бұл қаладағы 377 мың балаға жетпейтіні айтпаса да түсінікті. Біз сол өнер ордаларының біріне барып көрдік. Бұрын бұл ғимаратта балабақша орналасқан. Кейінгі 20 жылда балғындар бұл жерді әңгіге бөліп келеді. Дегенмен шағын бөлмелер мен енсіз дәліздер өнерпаздарға тарлық етеді дейді қалалық балалар музыка мектебі директорының орынбасары Жанар Оралбаева. В настоящее время у нас нехватка кабинетов. Это у нас кабинеттер жетіспесе де балаларды сыйғызуға тырысып жүрміз. Мектебімізді кеңейткіміз келеді. Бізге концерт қою үшін үлкен залдар керек. Қазір жыл сайын 400 баланың ішінен 150-ін ғана іріктеп аламыз. Ғимаратымыз үлкейсе, сабақ алушылардың саны да артушы еді. Басқа өңірлерде де жағдай дәл осындай. Ресми ақпаратқа сәйкес елімізде 148 мекеме бар. Мәселен, Маңғыстау өңіріндегі 300 мың бала жалғыз мектепке барады. Ал солтүстік Қазақстанда небары 2 өнер ордасы жұмыс істейді. Өнертанушылар бұл оқу ордаларының өзі жеткілікті деңгейде жабдықталмағанын айтады. Большинство, надо сказать, что они выживают. Бұл мектептердің көбі бірді бірге жалғап әрең күн көріп отыр. Ел аралап жүргенде мықты мамандарды көреміз. Бірақ ондағы жабдықтар кеңес заманынан қалған. Әрине, мектеп директорлары, білім бөлімдері қолдан келген жасап жатыр. Бірақ мәдениетке бөлінетін қаражат мардымсыз. Мектеп ғимараттары арнайы жабдықталуы керек. Сыныптарда керек аспаптар, мамандарда оқу құралы болуға тиіс. Сондықтан ата-аналар баласын жеке меншік орталықтар мен репетиторларға тапсырады дейді мамандар. Бірақ бұл арнайы музыкалық білім болып саналмайды. Основная база профессионального музыкалық мектептер кәсіби білімнің іргетасы. Олар болмаса музыкалық колледждерге кім түседі? Колледждерден ешкім түлеп ұшпаса жоғарғы оқу орындарында да тапшылық болады. Яғни мәдениетіміз құлдырайды деген сөз. Жақында музыкалық аспап алуға қаражат бөлінетіні белгілі болды. Аталған бұйымдар кәсіптік оқу орындары мен концерттік ұжымдарға берілмек. Бұл туралы мемлекет басшысы мәдениет және өнер қайраткерлері марапаттау салтанатында мәлімдеді. Серік Селеубайұлы, Полина Зачиналова, Мерей Талап, 24 кезет. Ресейдің Якутск қаласында Азия балалары ойындар өтіп жатыр. 8-ші мәрте ұйымдастырылған халықаралық жарысқа ел атынан үлкен делегация аттанды. Және бүгінге дейін ұлттық құрама өкілдері 45 рет жеңіс тұғырына көтерілді. Мәселен, еркін күрес шеберлері 6 медаль жеңіп алды. Әсіресе 75 келідегі Әділбек Ерболатов жарыс жеңімпаз атанды. Ал таэквондода Тоғжан Қазынабек барлық қарсыласын айқын басымдықпен ұтты. 55 келідегі жерлесіміз финалда ресейлік спортшымен жолығып 2-0 есебімен жеңіске жетті. Аяулым Сапаралиева күміс жүлде иеленді. Дзюдошыларымыз да өте сәтті өнер көрсетті. Алғашқы күні 3 спортшымыз қола жеңіп алды. Ал Севинч Әбдіқадырова алтынға қол созды. Қалған 5 салмақтағы үздіктер бүгін анықталады. Мен бүгін Азия балаларының ойында 40 кило салмағында чемпион болдым. Финалда Өзбекстан спортшысын ұтып, осы алтын медалімді өте қуанып тұрмын. Жеңісімді әкемге арнайым, бақтияр аты. Осы спортқа әкем әкеген, ағайларымға рахмет, мені сол үшін дайындаған. Отбасыма рахмет, сондай поддержка, мотивация беріп отырған үшін. Өте қуанып тұрмын. Қазақстандық спортшылар жүзу, жеңіл атлетика және көркем гимнастикадан да сәтті өнер көрсетіп, үздіктер қатарынан көрінді. Қазақстан құрамасы қазір 5 алтын, 9 күміс және 31 қола медальмен жалпы командалық есепте 8-ші орында тұр. Якутск қаласындағы жарыс 7-ші шілдеге дейін жалғасады.
осы Азия ойындарында екінші орын алдым. Мен өте қуаныштымын. Өз бапкеріме рахмет айтам. Екінші орын алғаным қуаныш болды. Енді көбірек осындай нәтижелер болсын. Осы жарысқа мен бір жыл дайындадым. Мен бапкерім Балгенбаев Мирар Тілген. Оған рахмет осы дайындағын үшін. Жалпы осы Ақмаралдың күміс медалына өте қуаныштымын мен бапкер ретінде. Өйткені ең мықты спортшылар қатысты, Ресейден 12 спортшы қатысты, сонымен қатар біздің басты қарсыластарымыз Беларусь командасы, өзбектер. Сол 30 қыз қатысты, соның арасынан қыздарым жақсы нәтиже көрсетті. Ақмарал міне екінші орынға еренді. Рызбек Айғаным жас спортшымыз бірінші рет жарысқа шығып, бүкіл финалдарға кіріп, ертен өз өнерін көрсетеді. Кенияда үшті принтер арқылы басып шығарылған үйлер салына басады. Инженерлер елдегі тұрғын үй тапшылығын осылай шешпек. Мәселен, бүгінге дейін Килифи қаласында дәл осындай 10 үй бой көтерген. Оларды басып шығару үшін негізгі материал ретінде экобетон қолданылған. Мамандардың айтуынша, жобаның әлеуеті зор. Кенияда тұрғын үй мәселесін түбегейлі шешу үшін ел аумағында 2 миллион үй салу қажет. Ал ел үкіметінің қауқары жыл сайын 250 мың нысанды тұрғызуға жетеді. Лондонда патшайым Елизавета II-нің құрбысы Элизабет Лонгманның көлегі бәс саудаға шығарылды. Оны әйгілі Кристис аукцион үйі ұйымдастырып отыр. Көлегі ішінара ақ жібектен тігілген. Лонгман оны Британ монархының үйлену тойына киіп барған. Іс-шара ұйымдастырушыларының айтуынша бәс сауда 2-ші шілдеде өтеді. Көлектің бастапқы бағасы 30 мың фунт стерлинг. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше.